Қасында былай қасында. Достар, барлықтарыңа сәлем! Менің атым Нұрболат, бірақ Нұрбовкой деп айта беріңдер. Короче, біз бүгіннен бастап ютуберлер боламыз. Не дейді? Күте тұрыңыздар, күте тұрыңыздар. Жарайды, короче, бүгін біз деген ютуберлік шайқасқа қатысатын боламыз. Сазғандай видео түсіріп, мен бұл ананы қолдаймын деп шешіңіздер. Қолдамайтын болсаң, таяқ түсіндің ба? Ал біз бастаймыз. Ебать, кешегі адамдар подписаться етіп жатыр. Кімдер, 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 кім? Е, Патрик, құрсы шак. Короче, бүгіннен бастап менің атым Патрик Гойя деп айтасыңдар. Басыңа шап беріпсің. Как қуат күліші ананы. Болды. Короче, бүгіннен бастап бірге танысамыз деп ойлаймын. Или сондай ма? Енді мынау губка болып Спанч Боб, құрш. Сен вообще мынау осымен әлі ісіміз біткен жоқ. Черт! Давай, давай, кете бер, кете бер. Достар, көрермендер, бүгін осындай видеолар көп болатын сияқты. Тіркеліп, лайк басып, каналға жазылыңдаршы, пожалуйста. Мен сендер үшін талпынамын. Қараңыздар, міне, бүйтіп тұрамыз да, хоп хоп хоба, көрдіңіздер ма? Осындай переводтар да болады. Сіздер, сіз сразу тіркеліп, лайк басып кеттіңіздер да, біз бастаймыз. Біз бастаймыз. Біз алдын ала кетеді бір уақытта жүрегің жүрегіңе барса тағы бола ала ма? Солай, короче, кете береді. Короче, давай.